Ел жаңалығын оралайық. Астанадағы агротехникалық университеттің ғалымдары қытайлық әріптестермен бірігіп, өнімділігі 5 есе жоғары картоп сұрпын ойлап тапты. Оны сынақтан өткізіп те үлгерген. Бұл туралы елбасының жолдауы талқыланған жиында университет ректоры Ақылбек Күрішбаев мәлімдеді. Оның айтуынша, жергілікті картоп тұқымы 1 гектардан 30 тонна өнім берсе, жаңа сұрып 150 тоннаға дейін өнім береді. Қазір аталған оқу орнына қала әкімдігі 10 гектар жер бөліп отыр. Ол аумақта жылыжай мен биотехнологияларға негізделген зертхана салынып, онда дайындалатын картоп тұқымы солтүстіктегі шаруаларға сатылады. Мұның бәрін университет ғалымдары мен студенттері іске асырады. Жолдауда айтылған саладағы еңбек өнімділігін арттыруға Астанадағы агротехникалық университеттің ұжымы осылай үлес қоспақ. Елбасы алдымызға үлкен мақсат қойып отыр. Бұл ақылды технологияларды алып келу керек Қазақстанға. Егер де дәлдік технология, бұл әлемдегі қолданатын жаңа технология, соны біз Қазақстанға алып беретін болсақ, біздің өніміміз ең аз дегенде екі есе көбейеді Қазақстанның. Ал енді тыңайтқыштың жаңа мөлшері 35-40% азаяды. Бұл деген үлкен пайда шаруашылықтарға. Осыны біз қазір мына Целиноград ауданындағы шаруашылықтармен бірге істеп жатырмыз. Сол шаруашылықтарды көрсетіп, одан кейін бүкіл солтүстік Қазақстанға тарататын боламыз.